Ассаламу алейкум. Ел абыройын көтеретін ұлық шара қарсаңды Экспо тақырыбы төңірегіндегі әңгімемізді. Әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі қонағымыз осы көрменің аясында өтетін іс-шаралар туралы баяндайды. Осыған орай сұхбатқа Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы контент және іс-шараларды ұйымдастыру департаментінің бас менеджері Әсем Омар ханымды тартты. Әсем, сәлеметсіз бе? Соңғы дайындау жұмыстарын қазір пысықтап жатсыздар. Жалпы ашылу салтанатында не күтеміз? Қалай өтеді? Қашан болады? Астана Экспо 2017 мамандандырылған көрме осы маусым айының 10-шы жылдызында есігін ашады. Әрине, келемдеушілерге біз қуана қарсы аламыз, есігіміз ашық. Экспо 2017-нің мәдени бағдарламасында не қарастырылған? Не көрілет қала тұрғындары мен қала қонақтары? Мәдени іс-шаралары өте ауқымды болады. 3000-ға жуық мәдени іс-шаралар өткіземіз. Оның 2500-дайы осы Экспо көрменің төңірегінде өтетін болады. Әрине, біз шетелдің әртістерін тарттық, одан басқа Ресей жұлдыздарын, өзіміздің Қазақстанның отандық жұлдыздарды осы мәдени іс-шарада әртүрлі концерттер көрсететін болады. Жалпы біз қазір нақты күндерге тоқталамыз, яғни мереке күндері болады, Астана күні болады, Конституция күні болады, тағы да сондай сияқты мереке күндері жеке тоқталып өткеніміз. Маусым айында не күтеміз? Қандай шетелдік жұлдыздар болады? Қандай немен таң қалдырасыздар? Маусым айының 10-шы жұлдызында осы көрмені ашатын «Ұлы дала симфониясы» атты үлкен шоу ашады. Осы шоуға 600-ден астам әртістер қатысады. Онда әртүрлі ән айтылады, театрлық қойылымдар көрсетілетін болады. Және бишілердің концертін көреміз. Ол 5 күн өтетін болады, 10-шы маусымнан 14-шы маусымға дейін. Одан соң, әрине, шетелдік классикалық музыканттардың концерті өтеді. Одан бөлек 18-ші маусымнан бастап көрмеде облыстар күні басталады. Ол дегеніміз осы Қазақстан Республикасының әр облысы өзінің мәдениетімен, өнерімен, тарихымен таныстыратын болады. Осы көрменің аумағында, осы 3 айдың ішінде өзіміздің барлық облыстар, Алматы қаласы, Астана қаласының мәдени өнерімен танысатын боламыз. Менің білуімше, әлемге белгілі Дюсале циркі де келіп өз өнерін көрсетпей ме? Иә, әрине. Цирк Дюсале өзінің есігін көрермендерге 16-шы маусымда ашатын болады. Онда 120-дан астам цирк әртістері қатысатын болады, сол өнер көрсететін. Цирк осы 93 күннің ішінде 71 көрілім қоятын болады. Ол әрине цирк Дюсалейді көргенде бар, көрмегенде арманда, көргенде арманда. Сондықтан да біз осы қазақстандықтарды, қонақтарды келіп көруге шақырамыз. Ал келесі шілде айында қандай қызықтар болады? Шілде айында да өте көп концерттер болады. Мысалы, өзіміздің амфитеатр осы көрменің аумағындағы ең үлкен сахнаның бірі. Амфитеатрда бізде дүние жүзінде бірінші орындарды алып отқан диджейлердің концерті болады. Одан бөлек тағы да Құрманғаз оркестрінің концерті, Отырар сазы оркестрінің концерттері болады. Одан басқа Ұлы Гэтсби деп аталатын үлкен бір американдық балет шоу болады. Ол балеттің қоюшы хореографы қазір дүние жүзінде ең әйгілі хореографтың бірі американдық Дуайт Роден мырза. Сол балетті де көруге өте шақырам. Бұл балет шоу бір күн ғана өте ме, жоғады? Бұл балет шоу бір күн ғана өтеді. Билеттер бар ма екен қазір сатылымда? Иә, билеттер бар сатылымда. Кассадан да алуға болады, немесе онлайн түрінде алуға болады. Түсінікті. Ал соңғы айларда, яғни тамыз бен қыркүйек айларда не күтеміз? Соңғы айларда тағы да Ресей жұлдыздарының концерті болады, және итальяндық белгілі әнші Эрос Рамазоттидің концерті өтеді. Одан бөлек өзіміздің А-студионың концерті өтеді бірнеше күн. А-студио Астана Экспо 2017-ге арнап үлкен шоу дайындап жатыр.
Одан бөлек тағы Ресейдің Comedy Club өнерін көрсетеді 3 күн. Оның бәрі осы біздің көрменің аумағында өтетін болады. Одан бөлек тағы Полина Гагарина, Егор Крид, Тимотидің концерттері болады. Американдық топтардың 30 Seconds to Mars, Limp Bizkit-тің концерттері өтеді. Тағы осы тамыз айында B2 Мумитроль топтарының концерттері өтетін болады. Кейбір концерттер әрине Сарыарқа велотрегінде, немесе Астана аренасында өтеді. Бірақ та оның бәрі осы көрменің концерттері деп саналады. Менің бір ақпарат бойынша Бритни Спирс келеді деген мәлімет бар. Ол жоқ, Бритни Спирс келмейді бұл жолы. Келесі жолы келемін деп айтты. Түсінікті, әсем. Жалпы енді сіз айтып отырған үш шаралар көп, сондай дүние жүзіне танымал әншілердің, цирк, мәселен, бәғіс құрды өнер ұжымдарының көрсетілімдері болады. Бұларға кіру тегін бе, жоғалды экспода алған билетпен кіреміз бе, әлде бөлек сатылған билеттер қалай болады? Билет кейбір концерттерге сол көрмеге кірген билетпен кіруге болады. Ол дегеніміз біздің ашық сахналарда болатын концерттер, жаңа айтып кеткен амфитеатр сахнасындағы концерттердің бәріне көрмеге кірген билетпен кіре аласыздар. Әрине, цирк дю солейге мысалы бөлек билет алу керек. Көрмеге кіретін билет бір бөлек болады, сосын цирққа тағы да қосымша билет алу керек болады. Дегенмен де осы жерде айта кететін бір маңызды жайт, ол дүние жүзінде цирк дю солейдің билеті 100 евродан басталады, 100-120 евродан басталады. Бірақта біз осы жолы 15 евродан көп болмайды бағасы, сондықтан да менің ойымша бұл өте бір жақсы мүмкіндік цирк дю солейдің өнерін осынша арзан бағаға көріп қалу. Әсіресе қазақстандықтар үшін бұл жаңалық қуанышты хабар болды. Әрине. Түсінікті. Енді жалпы бізде Limp Bizkit тәрінде айтыңыз, 30 Seconds to Mars, тағы да басқалар осы келеді, жұлдыздар әлемге белгілі. Бұларды іріктеу қалай өтті? Иә, біз жұлдыздарды таңдаған кезде негізі өзіміз бір маркетинг зерттеуін жүргіздік. Онлайнда да, интернетте мысалы көп жастар немесе өнер сүйетін қауым қай әртістердің концертін көргісі келеді. Сол бойынша таңдадық негізі. Мысалы Тимоти, Егор Крид, Ресей жұлдыздарын алатын болсақ, ең бірінші орындардар тұр. B2-ге келушілер өте көп. Сондықтан да олар өздерінің дауысын береді, осы кісілердің концертін көргіміз келеді деп. Сол бойынша осындай немен жүйемен таңдалды әртістер. Енді осы жерде жақсы ресейлік экстрада жұлдыздардың олар бізге енді жиі келіп тұрады, онсыз да тұрға келіп тұрады, басқа да концерттер беріп тұрады. Ал батыстың жұлдыздарымен жалпы келіссөздер қалай жүргізіледі? Олардың өздерінің райдерлер деген бар сияқты талаптары бар. Иә, әрине, біз олардың талаптарын да ескере отырып келіссөздер бірнеше ай жүргізілді. Өздеріңіз түсінесіздер, оларда өте ірі жұлдыздар, оларда шақырушылар да көп, олардың жоспарлары бір жыл бұрынға жазылып қойған. Дегенмен де көп әртістер экспоға қатысқанға қатысуды өздері үшін өте маңызды деп санап негізі келісімін берді. Түсінікті. Жалпы бұл билеттерге қайтып оралатын болсақ, билеттердің де бір түр-түрі бар ма? Белгілі бір күннен кіретін ашық күндерде болатын билеттер бар деп. Жалпы бағасы қаншадан басталады олардың? Негізі билеттердің бәрі біздің ресми сайтта, осы ұлттық компанияның ресми сайтында бағасы бәрі көрсетілген. Енді халықаралық павильондарға көрсетін болсақ, бұл жерде қандай таңдай қақтырар дүниелер болады, қызықтар болады? Бұл көрме халықаралық көрме болып саналғандықтан, әрине бізде өте көптеген, мысалы 115-ге жуық ел қатысады. Ол елдердің әрқайсының өзінің павильоны болады. Ол павильондарында әр ел өздерінің осы баламалы энергия тақырыбында жетістіктерін әртүрлі семинарлар, мастер-класстар көрсететін болады. Мысалы, Францияның павильонын алатын болсақ, Францияда эко-қала, эко-транспорт, баламалы энергия тақырыбында
әр түрлі мастер-класстар өткізетін болады, әр түрлі семинарлар өткізеді. Оның үстінен Франция комиссары бізге Франция суретшілерінің өнерімен, қазіргі заманауи суретшілерінің өнерімен, фотографтардың өнерімен таныстырамыз деп уәде беріп отыр. Сондықтан да біз осы 115 елдің өнерін тамашалаймыз. Әрине, осы ең бастысы біздің тақырып болашақ энергиясы болғандықтан осы тақырыпқа байланысты әртүрлі әр елдің өзінің жетістіктерін көрсетеді. Ал халықаралық қатысушылар өздерінің павильондарында өздерінің іс-шараларын сіздерге таныстырған шығар, олардың ұлттық күндері болады деген секілді. Не күтеміз бұл күндерін? Біздің өзіміздің кесте бойынша әр елдің өзінің ұлттық күні бар. Ол ұлттық күндері осы 93 күн бойы болады. Әрине, кейбір күндері 93 күнде 115 елдің одан бөлек тағы 25 халықаралық ұйымдардың ұлттық күндерін өткізу мүмкін болмағандықтан біз бір күні екі елден де өткіземіз. Мысалы, сағат таңғы 10-нан 1-ге дейін бір елдің ұлттық күні болады, түстен кейін 3-тен 6-ға дейін екінші елдің ұлттық күні болады. Ұлттық күн дегеніміз не? Ұлттық күндері осы елдер өзінің өнерін көрсетеді. Әр елдің өзінің дәстүрлі өнерін, биін, әнін, театрлық қойылымдарын көрсетеді. Одан бөлек сол күні біз көрермендерді сол ұлттық күнін өткізіп жатқан елдің павильонына шақырамыз. Сол жерде тағы әртүрлі іс-шаралар, мәдени іс-шаралар болсын, ғылыми іс-шаралар әртүрлі өтетін болады. Ал ұлттық тағамдардан дәм татуға мүмкіндік бола ма? Әрине. Көп елдер өзінің ұлттық тағамдарын әкеледі, ұлттық киімдерін көрсетеді, сыйлықтар тарататын болады. Сондықтан да ұлттық күндерге әрине қатысу керек деп ойлаймын. Ал Қазақстан тарапынан мұндай ұлттық күн ұйымдастырылу мүмкін жоспарда бар ма? Біздің Қазақстанның ұлттық павильоны сфера, шар. Шар тәрізді, иә. Ол жерде біз өзіміздің қазақтың дәстүрін, тарихын, әртүрлі этнам тақырыбындағы қазақтың қол өнерін тамашалайтын боламыз. Әрине, біздің ұлттық павильонда да мәдени іс-шаралар өтетін болады, әртүрлі жиындар, семинарлар өтетін болады. Ал кішкентай балғындарымызды, балапқайларымызды, балаларды немен қуантасыздар? Балаларға арнап Kids Park деген үлкен ойын паркін ашамыз. Ол парк күнде жұмыс істейтін болады. Жаңа көрмеге кірген билетпен балалар қатыса алатын болады. Әртүрлі аттракциондар, аниматорлардың көмегімен неше түрлі шоу болады балаларға арналған. Одан бөлек бізде балалар фестивалі өтетін болады. Ән айтады балалар, би билейді, екі фестиваль өтетін болады осы көрменің аумағында. Одан бөлек бізде арт орталығы ашылады. Арт орталығында біз 4 жастан бастап балаларға әртүрлі сурет салу өнерін көрсететін болады. Арт орталығы бізде негізі Францияның Гранд Пале музейі және мәскеулік гараж заманауи музейінің көмегімен ашып отырмыз. Ол жерде бірнеше ұстаз болады, олар сол балаларға сурет салу, мүсін жасау, сондай салада әртүрлі сабақтар беретін болады, фильмдер көрсетілетін болады. Балалар үшін өте көп іс-шаралар болады ол жерде. Түсінікті. Әсем ханым, өкінішке орай бізге берілген 15 минутты өз мәресіне келіп жеттім. Уақытыңызды бөліп, осында маңызды ақпараттармен бөліскен үшін алғысымды айтамын. Сіздің де жұмысыңыз қауырт екенін біз түсінеміз, біз білеміз. Сондықтан жұмысыңызға тек сәттілік тілеймін. Енді алдағы келе жатқан Экспо көрмесін абыроймен өткізеді деген тілектеспін. Бүгін бізде қонақта болған Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы контент және іс-шараларды ұйымдастыру департаментінің бас менеджері Әсем Омар ханым. Бүгінгі осы, келесі жолы жүздескенше ағайын.